Токиоде болмай кетті ғой бір ше. Так, бір барып қасынан түсіп қайтайын. Екі кім бар үйде? Ана, Алик бар ма екен? бірақ не істейтін ол Ой, ұзақ уақыт не істеп Ой, жатамын. О, болды, қосылды. О, Басын. Ей, тұра тұр, тұра тұр, өлем, өлем, өлем. Ей, баса. Ал, все, болды. Ей, кетті бір. Далаға шыққайтайықшы, іш пісіп кетті ата. Айтпашы. Итің Давай. Хаусқа ешкім келмей кетті ғой. Тем более видео осы. Ит қасқырдар ғой. Ей, баса. Сен Қауым. Вообще видеоға да идей алмай. Магазинге барып кетеді. Да. Ена жителдер поварлық Э, деп тұр. Е, Нұрко. Е, Не е, шақырып отыр Нұрко сен. Сен шақырып отыр. Жатамын, не болды? Үйді қоса. Не, бір нәрсе тұр ғой. Аха. Қумаш ше. Сонда Бас істеме деген ғой. Е, олардан А? И? Серьезно, бір нәрсе тұр. Тащишь на қарай. Статуяны не? Кетіп статуяның үстіне мінейік. Мә, менікі бірақ не, до конца мінетін зат жоқ. Мына қарай кеш. Еп, үстінде подарок тұр ғой. Қойш. Е? Серьезно, подарок Менде тұр. Айтпашы, креатив бар, сенде бар ма? Менде жоқ екен ғой. Мен креатив консольдан алып алайық та. Консоль Ерназардың ноутбугында айтпақшы. Сен ала бер, менде бар креатив. Әзірге. Менде жоқ, алып алайын мен консольді. Бар, ал ал креатив. Бар, Ал консольді өз ноутбугыма беріп алу керек еді шешесі. Барам. Болмайды. Үстіне кім соғып тастаған деймін де ше. Е, өзіміздің шынымен де қалталарымызға қойып ала салу керек ау деймін. Сен балконға Мод бір. Все. түсірдің бе? Болды ма? Е, алдым, алдым. Мхм. Е, балконнан шыға салайын. Сен Барып көрейік. Лестницамен қойып қой, бүйтіп шыға салшы, қойшы. Лестницамен жүрді. Жоқ кетпей. Ебать, Не деген дәу подарок. не рычаг? Басып қоймашы, тоқташы. Шына, Басып көрейік. Ай, е, қума, қума, тоқтайсың. Шына тоқ- ашайық та бірінші. Қайсынысы? Е, қумай, қорқамын мен. Бір Ал, бірдеңе. бисмилля, ашып көрейік. Хорошо. Оп. Оп. Ей, тоқта. Има, мынау не? Қаш. Бір екі шаг артқа. Тупой взлом. Тентек ғой. Не? Біз бағана ана рычагты басып қойса, жарылатын едік қой. Базар жоқ. Сол. Қазір Мына тентек абайлап келу керек, жарылып кетеді. Бір бірдеңке салу керек. Или вообще бедроктан көрші салу керек мынаны. Болмайды мынау. Мына жоқ, Баса баспаймын. Бедрокпен қорқу керек, бірақ мына рычагтан қорқып тұрмын. Мына бір жеріміз тисе болды, жарылады. Бағана бас жерден айттым саған баспай. Мен амандасып кетейін. Хай, бәріңе сәлем, достар, сендермен болған мен Нұрко. Менің қасымда Арик. Достар, короче, бізде мынандай бір Айтыңдар. Иә, мынандай бірдеңке болып жатыр, түсінбей жатырмын. Мынау не өзі? Кім тастаған шетік белгісіз. Тоқта, бізге полиция шақыру керек. Рычаг сразу сындырып тастай салайық. Жарылып кетіп, әйтеуір бірдеңке болып кетпесін. Полиция шақыра берейін. Алло. Ой, Тайжан алмай жатыр ғой. Полиция. Алло. Алло, алло. Полиция ма? Иә. 13-ауылға келесіз ба? Деревня 13. Итухоус дәу үй тұрады, серый. Иә, қазір 10 минутта боламын. 10 минут несі, тез келіңіз. Не үшін? Мына жер тентей тұр, бәріміз жарыламыз ка. Жақсы, 5 минутта келуге тырысамыз. 5 минут несі, ұзақ емес па? Неше минут дейді? Шеше. 5 минутта келуге тырысамыз дейді. По-любому келмейді ау. Бүйтейік, М. бүйтіп жайлап шешіндіре берейік подаркадан. Подарок сындыра берейік та жайлап. Тентеға келгенде байқап сындыршы. Бәрі жарылып кетіп, өліп өлмейік. Жарылып, ютуб хаусымыз кетіп. Біле. Мынау бізге қайшы керек, андай тамырларын кесу керек, әйтпесе жарылып кетуі мүмкін. Бірінші, бірақ жөнді жерін таңдау керек қой. Әйтпесе дұрыс емес Ал. жерін таңдап, дұрыс емес жерін таңдап, жарылып кетіп, ей, ана болып қалды жоқ. Отыр. TNT-ден не істеймін енді? Білмеймін, походу ше, полицияны күту керек. Достар, короче, бізде мынандай видео болып жатыр, жасай жатыр. Түсінбедім, мынау не, Шеше. Грифер киген ба, не істеген деймін. Жоқ, грифер сразу жара салады, походу, хейтер ау деймін. Бүйтіп вертолетпен келіп. Хейтерлер де болуы мүмкін, айтпақшы. Так. Подписчик көбейген сайын хейтерлер де көбейеді ғой. Так. Түсірген жер. Тем более жақында жаңа жыл. А? Мынаны жайлап бізге қайшы керек ше? Қайшы алып көрейінші. Или кодты қысайық па? Жасалайық. Әйтпесе Сөйтіп жазып, түйіп. Мына жерлерін кесуге болады ба? Бірақ қай жерін кесу керек екенін білмейміз ғой. Электрик керек бұған. Көбі электрик керек ғой. А, электрик керек маған. Электриктер біледі ғой, хотя бы сендерге қай жерін кесу керек. Алихан біледі ғой, Алихан электрикке түсемін деп жатыр еді ғой. Келген күтеміз жер. Алихан осындай жерде жоқ қой. Күту керек енді кезеңде. Ол қыз ғой, тоқауыста емес пе? Алихан, Назар екеуі. Я помню. Е, тоқташы, как сен мен келген жоқ па міне ремонттан? Әлі келмепті ғой сен. Ау, Сен машинаң әлі келмепті ғой. Олар келмейді. Короче, мен видеоны бітіре беремін онда. Сөйтейік. Короче, достар, осындай проблема болып тұр енді. Тірі қалсақ қаламыз енді. Айтпақшы, 600 подписчикке тез жеткізіп, подписчикке жеткізіп тастайық. Короче, солай. Давайте, достар. Айтпақшы, келе жатқан жаңа жылдарыңызбен, давайте. Давайте.